қайғы ойлаған жігіттің кең дүниесі тар мен тең, уайымшыл адамның алды тұйық жар мен тең. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден ерек. Бақыт әрбір адам ұмтылатын мақсат. Ер артық сұраса да азға разы болады, ез аз сұрар, артылтып берсең де разы болмас. Бақытсызды көріп тұрып бақытты болуға болмайды. Бақыт әрдайым батыл адам жағында. Құстың ұшу үшін жаралғаны тәрізді, адам бақытты болу үшін келген дүниеге. Менің ойымша, өзінің алдына мақсат қойып, оны орындауға барлық күшін жұмсай білген адам ғана бақытты бола алады. Шын бақытты болу үшін бақытқа ие бола кету жеткіліксіз, оны іспен жеңіп алу қажет. Жеке адамның қоғамнан тыс бақытқа жетуі мүмкін емес. Үнемі бақытты болу, немесе үнемі бақытсыз болу ешкімнің де пешенесіне жазылған емес. Бақаның бағынан сұңқардың соры артық. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме, қызық келсе қызық ба оңғаққа ерме, жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан шынасыл тастай көрме. Ашу дұшпан болғанда нәпсі жауың, ақыл тұрған алдыңда асқартауың, жүрекке ашу келіп толған шақта, денеңнің біле алмассың ауру сауын. Адам бақытты болуға тиісті, ал бағы жанбаса, оған сол адамның өзі ғана кінәлі. Көп еңбек еткенге бақыт басын иеді. Адам неғұрлым бақытты болған сайын, уақыт соғұрлым қысқа болып көрінеді. Адамның барлық тілегін орындап, оны өмірде алға қойған мақсаттарынан құралақан етіп көріңізші, қандай бақытсыз әрі мүсәпір болып қалар еді ол. Адамдар әдетте өздеріне бұйырғанның рахатын көрудің орнына бұйырмағанның қайғысын жейді.